Мен ТТБ-ны, ескі ТТБ-ны не үшін қойдым? Потому что мен түсіндім да, біз өзімізге байланысты қабілет іздемейсің да, бар тентек құса бар таргет деген қабілет іздейсің ғой түсіндің ба? Бірақ өзіңе бір андай жақсы галочка қойып қойсаң да, дамып жатырмын деген сөз ба? YouTube мындай мындап дамып дегенде бір көрдік қой ұрсын. Ол ешкім орта жүз кері. Сәрбек таудың қарындастары ғой. Орта жүз мен мамам орта жүз деп қайтпайды ғой, характер бар ғой. Ата-анаңмен бірге тұрасың. Ата-анаңмен бірге тұрған кезде сенде жақсы келін деген іште ощущение бар ма? Или что-то, кажется, не дорабатываю деген ощущение бар ма? Учитывая, что сен әйелсің, күйеуің бар. Учитывая, сен екі балаң бар. Вот үшеуін қос енді. В целом 99% нәрсе алуға болатын нәрселер да. Егер төртеуі түгел болатын болса. ТТБ 2.0 деген осыдан шыққан әңгіме ғой. Ассаламу алейкум. Төртеу түгел болса 2.0 деп атаған бұл біздің жаңа жобамызға қош келдіңіз. Көргеніме өте қатты қуаныштымын. Не үшін төртеу түгел болса деген тақырыпты мен видео барысында айтып түсіндіретін боламын. Шынымен де бұл көрерменге көзайым болған, өзінің ішіндегі көп сұрағына жауап алатын керемет бір жоба болған еді. Алдыңғы формат, бұл форматты ерекше істедік. Құдай қаласа, сізге одан да көп пайдалы боламыз деген үміттемін. Бұл енді төрт түгел болсаның бір форматтары болады. Төрт түгел болса разбор, Құдай қаласа. Төрт түгел болса лекция, төрт түгел болса подкаст форматы болады. Және де төрт түгел болса кейс дейміз, болмаса бір хикая, болмаса бір история, болмаса бір документальный фильм форматына Құдай қаласа болады. Сондықтан бұл әлі біздің бастамамыз. Ұнап жатса, комментарияға жазыңыз, маған директке жазыңыз, инстаграмына. Құдай қаласа, ал қош келдіңіз. Біз міне деп бірге тамашалайық. Өте әдемі шығарылым болды. Төртеу түгел болсаның 2.0 деп айттық, жаңа бір форматы. Сонымен бір Құдай қаласа, бұл жұмыс істейтін боламыз. Маған да бір бірінші рет болып тұр. Максимально пайдалы болады деп ойлаймыз. Шыны керек бізде YouTube-та жүргеннен кейін көп форматтарды тест жасаймыз. Енді осы бір тестіміздің біреуі. Құдай қаласа, егер де сізге ұнап жатқан болатын болса, егер де пайдалы болып жатқан болатын болса, бұл тестті жалғастыратын боламыз. Сондықтан қош келдіңіз жаңа ТТБ. Мен қуанып отырмын, сіз де қуанатын шығарсыз. Төменде лайк пен комментария басып, бұл видеоның көбірек тарауына сіз де атсалсыңыз. Ал бісміллә деп бастайық. Біздің фокусымыз, жоспарымыз және эмоциямыз, то есть бір реакциядан амалға көшуге кедергі болып тұрған эмоциямызды басқара алсақ және де нәтижемен дұрыс ву жасай алсақ, целом біз ала алмайтын қамал жоқ. Кейбір нәрселер бар, Құдай өзі бұйырмаған нәрселер бар. Енді білмеймін, ол нәрсе қиын. Білмеймін. То есть жаңағы балалы болмау деген сияқты әңгіме, енді ол қиын, ол мен ештеңе дей алмаймын оған ше. Бірақ целом 99% нәрсе алуға болатын нәрселер да. Егер төртеуі түгел болатын болса. Сосын ТТБ 2.0 деген осыдан шыққан әңгіме ғой. То есть бәрі де бір төртеуі түгел болса дегенді төрт адам отырғаннан кейін мен қоғамға қатты. Енді қазіргі төртеуі түгел болса сол да. То есть осыны мен пропагандировать еткім келеді да. То есть ұмытылған нәрселер. Тот же эмоцияның ұмытылған нәрсесі, тот же фокус. Біз фокус жинау үшін біз мақсат қоямыз. Телефонға қойып қоямыз заставкаға, там, картаж лайнс дейміз. Оның бәрібір фокусымызды дұрыс жаққа жинап жүрейікші деген бір мақсат қояды, бір холодильник керек қоямыз ше. Почему-то от этого Ержанға қаншада холодильникке 2.5 миллион теңге беріп қойса да, егер ол жерде жезелмен кетемін деген болатын болса, ол 2.5 миллион теңге ойлай алмайды да. Тілмен айтып тұр. Сознание, подсознание деген бар ғой. Вот. А біз прикинь, эмоция очевидно, иә? Бір кінәлі сезіну, сол үшін барып кешірім сұрау деген эмоцияны игнорировать етіп тұрмыз. Подсознание вообще ұйықтаған ғой, түсіндің ба? Психология ұйықтап қалған ғой, бұл вообще бір болмайтын бір әйелдердің тірлігі сияқты. Бір опять әйелдерін кешірім сұраймын бір ғой, потому что әйелдер как будто бір сөйтіп бір аңқау сияқты көрсетеді, сөйтіп ше. Хотя әйелден асқан ақылды нәрсені еще ойлап іздеу керек қой. Как будто бір болмайтын адамдардың бір тірліктері сияқты болып көрініп тұрады да. Соответственно осы төртеуі түгел болса, қайтадан айтамыз, біз ала алмайтын не жоқ. Поэтому бүгін передачамыздың да айтылған мақсаты сол төртеуі түгел болса. Осы себепті. Менің ойымша
жаңа білімді өзім сана сезіме миыма қалай оңай жеткізсем деген нәрсе. Bir men oğumuşa degen söz. Dostlar kerek emes şer pakaşa. Ya ya ya. Siz bugün nerseni bayağı koyup. Men qazısa moj perevodun jündep jetkizip orsa. A kak ya mogu legche integrirovat' novyye znaniya svoyu zhizn. Smotrite. Qalay bilimdi ömürme oŋay integratsiya jasasam bolat. Esteriniz bolsa bana aytdığı bir nesini dəl aytu bizge qat gümülçed. Bir nesini qat aytu bizde şadastırat, qat şadastırat. Sondan bizge bir yörde dürt sünü vurdu. İntegrasiya degen sözü biz qalat sünemiz. İntegrasiya это восприятие или знание, которое именно соединение всех, которые biz алған білімізді, мы как бы соединяем в общем. Aha. Qalay onu biz sünemiz? Қалай түсінеміз оны біз интеграция жасағанымызда? Адам осы интегрировалась там или там білімді алып, я қолданып күшейді или өз-өзін көрсете алды деген вот сондай менде ойымда. Бітіп айтсақ бола ма, дәлірек айтсақ? Қалай алған білімді өмірімізде қолдануға болады деп осыса қалай болды? Иә, күшті. Түсінді ғой, түсінді. Сұрақ дәлірек болу керек та, қалай? Енді қараңыз, сұрақты дұрыс қойдыңыз ғой. Иә, иә. Жауап қалай, бұл өзі келе ма, бұл жауап? Иә, келіп отыр. Қараңыз, дұрыс сұрақ ол жарты жауап та. И сіз дұрыс сұрақ қоймағаныңыз үшін өзіңізді кінәлі сезінбейсіз, почему-то, потому что ол тут так сіз формировать еттіңіз. Ол нормальный. То есть дұрыс сұрақ қою да ол бір өнер де, ол нормальный. Сізге ешкім үйреткен жоқ қой, дұрыс сұрақ қалай қоямыз депші. Қалай мен алған білімімді өмірімде қолдана аламын? Қолданылам. Бұл жерде анау бір знание закономерности освобождает от знания детали деген не бар да? Бір принцип бар да? Бір концепт түсіну керек та, қараңыз. Сіздің сұрағыңыздың артында мынандай бір идея бар сияқты да? Егер мен бір нәрсені білсем, жасай алмай тұрған нәрсемді жасап кететін едім. Деген бір идея тұрған сияқты. Да, тұр. Кімге таныс бұл идея? Мен де таныс тоже. Иә. Ал бірақ мынаны түсіну керек, бір нәрсені білу, ол нәрсені қалай жасау керек екенін білу, не жасау керек екенін білу, және қалай жасау керек екенін білу. То есть, білу қалай не жасау керек екенін, және де қалай жасау керек екенін қабілетті болу, ол нәрсені жасаудың себебі емес. Мысал берейік. Сіз мына жерде туалет қайда екенін білесіз бе? Білем. Білім бар, иә? Туалетке қалай бару керек екенін білесіз бе? Ешкім айтқан жоқ, өзім тап. Туалетке қалай бару керек екенін білесіз бе? Туалетте не істеу керек екенін білесіз бе? Қараңыз, сізде білім бар. Және де қабілет бар. Онда неғып мына жерде отырсыз қазір онда? Сол біліміңізді қолданбай. Потому что қажеттілік жоқ. То есть бір нәрсені білу ол нәрсені жасаудың себебі емес. Мен мысал үшін боқтай аламын. Қалай боқтау керек екенін білемін. Мен қалай боқтау керек екенін білуім боқтауымның себебі емес, түсіндіңіз бе? То есть бізде бір мынандай бір қате түсінік бар да, бір нәрсені білсем жасай алмай тұрған нәрсемді жасап кететін едім. Жасай алмай тұрған себебім оны білмеймін. Бағана біз не деп айттық? Төрт түгел болса, төртеуінің біреуі білу ғана да, түсінесіз ба? То есть төрт нәрсенің біреуі то есть төрт нәрсенің біреуі фокус. Обычно қараңыз, Құдай біз сөйтіп жаратқан деп айтса болатын шығар, енді мен бұндай былай қатты физиолог не емеспін, бұндай бір қатты утверждение етеді, бірақ мен білетін физиология, мен білетін психология, біз фокусымыз қай жақта, әрдайым соған байланысты жоспар болады, түсінесіз ба? Әрдайым біз фокусымыз қайда соған барып жоспар болады. То есть жоспар деген не дейді? Білім дедік, иә? Біз білімді фокусымызға сай ғана қолданамыз. Екіншісі, мынаяқта
bir amal, то есть реакция амалдын арасында разница, реакция белгилүү бир бизде үйрөнүп калган бир эмоциядан туулуп турган үйрөнүштүү аракет. Амал биз калган аракет. Жана натыйжа. Караңыз. Сизде фокус бар. Жана акыры тараз менен айтып турук. Тараз менен Түркстанга баруу. Бир басында варианттар бар. Сиз Түркстанга барамын деген фокус соёкта Түркстанга барам деген. Кала ойлосуз, жоспорңуз Таразга барам деген жоспор сизге ушунса бирөө. Ол билимди билесиз. Колдонасызбы, колдонбайсызбы? Таразга баруу деген билимди. Жок, колдонбайм. Эгер Таразга баруу керек. Жок, Түркстанга барасың, фокус соёкта. Фокус соёк. Изинин амалын Таразга баратын амал жасайсың ба, эле Түркстанга баратын амал жасайсың ба? Түркстанга? Неге? Өткенде фокус жоқта. Фокус жоқта болып тұр. То есть бір білімді оңай қолдану үшін, мен сізге құрметті қаған айтайын, Қазақстанда менен асқан білімді алып, оны қолданған адам бар, скорее всего. Бірақ көп емес, ондай ше. Вебинарды қалай үйрену керек деген барам, үйренем. Примерно барып, мен 2 миллиардтық вебинар жасайсың. Маркетинг, нейромаркетинг деген кітапты оқиым, қолданам, там, ненің, десертін саудасы, там, 36% көтеріледі. Мен қатты қолданғам нәрсені ше. Мен осы уақытқа түсінген нәрсем, алдын ала маған керек болып қалады ау деген білімді алып, қолдану вариантын почти нөл менде. Вот, моментте маған керек білімді, қазір осы топтан білімді мен үйренген кезде, почти 100% қолданғам оны. Қате-мәте болса да. Көп адамдағы қателік алдын ала білім алады да. Вдруг сен үйленсең, үйленгенде енеңмен ұрысқан кезде қалай конфликт шешу керек еді деген бір курс ойлаңыз, курсты оқыдыңыз. Иә. Сөйтесіз да сіз о білім бар, сіз енеңізбен ұрыстыңыз да, енеңізбен ұрысқандағы фокус, онымен қазір тіл табысып подружка боламыз, официально сондай. Бірақ ішіне сен бөлік шыққың келеді. Сен фокусың сияқты бөлік шыққың келеді. Қалай ойлайсың, енеңмен конфликтті бейбіт шешу керек еді деген біліміңізді қолданасыз ба, қолданбайсыз ба? Қолданбайсың ғой, бөлік шығу деген. Өйткені сенде ниеттемей қойшы, фокус басқа жақта, түсінесің ба? Тілің айта бересің ғой, тіл деген әйтеуір айта береді ғой, проблема жоқ ол. Наслава хлеб толтой деген сол ғой. Сондықтан қараңыз, міне осы білім, ол қайтадан айтылаймыз, не деп айтып бағана, білім ол сапалы жоспар жасау үшін ғана қолданады. Сенде егер Jeep Rubicon деген машинаның басында білім болмаса, Jeep Rubicon-ды қалай алмайсың да? Сен Jeep Rubicon алам деген машина келмейді саған фокус. Оны қоя алмайсың, сен ол жоспар құрамайсың да, почему? Потому что басында идея жоқ. Может, сол үшін ғана білім керек шығар, то есть расширять ету үшін ғана да. А бізде біз білім деп айтамыз да, өте бір кең ауқымды теманы айтамыз да, осы кезде қолданғымыз келеді да. Сен мына сұрақты қойсаң болады да, Маш. Қалай ахватты көтеремін? Вот қазір ахват көтеру саған осы керек болды болса, ахватты көтеремін элементарный YouTube-тағы видео саған көмектеседі да. Ал ахватты көтеру деген болмайды, өйткені сен ахватты көтеретін болсаң, көп адам көреді, а сен жұмысыңнан өзің подсознательно ұяласың. И сенің көп ахват болатын болса, сенде көп адам сенің онша емес жұмыс істеп жүргеніңді біліп қояды. Сен қанша жерден ахват туралы курс алсаң да, сен қолдана алмайсың да. Потому что саған на самом деле керек жоқ. А на теория керек, конечно. На самом деле керек жоқ. Ол түрде түгел болу керек, сөйтіп. Сондықтан қараңызшы, мен сіздің орныңызда болғанда мен әд жөн жоқ бір білім ала бермейтін едім, потому что білімде көп зиян шатастырады өйткені. Одан қайта менің фокусым қай жақта, вот мен не қалап тұрмын шынымен де, или қалаған нәрсе мен ішімдегі жандым арасында қандай конфликт бар, осыны шешуге жұмсаған әлдеқайда үлкен не де Эйнштейн сөзі бар, егер дейді мен өмірімнің бәрін шешетін бір проблеманы шешуге маған бір сағат берілсе, 55 минутын мен шешімнің жаңағы проблеманы түсіну үшін жұмсар едім депті.
5 минутын шешимге жумсадым деди. Биздикилер шешимге жүгүп кете берет да, бирок себебин билмейсиңиз ба? То есть сиздин билимиңизди колдонбоонун себеби точно сиз ахмак, жалхау, билмейм бир еринчек болгонуңуз үчүн эмес. Просто ол сизге керек эмес болгону үчүн. Siz мықты рецепт үйренуіңіз мүмкін, білуіңіз мүмкін, бірақ келген қонағыңызға онда уважение жоқ. Қолға шен просто тамақ ішіп кетті болды деген бір ощущение болатын болса, сен оған барып ең қымбат рецептті қолданбайсың ғой. Мүмкін қолдану ғой, егер шизофреник болсаң. А так, всегда адам басындағы қайтынған қолданады да. Всегда обычно қайтынған айтайым. Біз қалаған нәрсе болмаса, төртен біреуінде ғана проблема бар, басқа проблема жоқ. Төртен бүрінде ғана. Или фокуста, или біздің жоспарымыз о бастан қате, или бізде әрекетімізде бір эмоция бар, который біз қалған әрекетті білмейді, біз қалған амалды жасау кедергі береді, біз тек реакция жасаймыз, или алған нәтижеден біз қате вывод жасағанбыз. Болды. Басқа жерден проблема жоқ. Басқа жерден проблема іздеп, қатты керек емес шығар. Бұл ана қазір ағылшынша айтты. Don't work hard, work smart дейді. Сен көп жұмыс істеме дейді, ақылды жұмыс істе. Smart work. Smart work деген қандай? Нәтижеге ең аз күш жұмсап баратын нәрсе. Бұйырде күш жұмсап деген әңгіме жоқ, күш жұмсайсың, бірақ ең аз мүмкіндігінше. Эффективный боласың сен. Эффективный. Иә. Иә. Бұйырда бір инсайт келіп тұр да, получается, бар білім, который сен айттыңыз ғой сұрақты, мен осы білімді қалай көрсетсем болады, или как бы адамдарға айтсам болады. Уже бар біліммен уже хотя бы кішкене болса да, уже іс әрекет уже істей беруге болады. Замет қараш, біз фокустағы жоқ нәрсе үшін әрекет жасай алмаймыз. Просто әрекет жасау үшін әрекет жасау деген болмайды да, біздің психикада жоқ. Анау не дейді ғой? Лен это реакция мозга на бессмысленные вещи дейді да. Сен о бастан саған пайда әкелмейтін әрекет нәтиже үшін әрекет жасамайсың да, қайтадан айтайын. Мүмкін егер шизофреник болсаң. Сен прикинь, білесің нәтиже бермейді анау. Сен қалай әрекет жасау? Құрдан құр әрекет жасау үшін әрекет жасамайсың ғой, ондай возможно ма? Болмайды. Иә, сен бір Құдай жолына жүргенде сен Құдайға бір үміттенесің ғой, бір нәрсе аламын деп. Ораза ұстаған кезде де бір үмітің бар ғой сенің. Әбсәкен, вдруг Құдай бар деп сен ораза ұстаған қалай болады? Мүмкін ба? Ну, может быть, мүмкін. Уверенный болған кезде ғана әрекет жасалады ғой. Поэтому бар біліммен әрекет жасау деген дохловатый вариант. Сіз мен қатты есімеңіз, иә? Надан басталады бәрі. Что ты хочешь? Не сен қалайсың? И қалаған нәрсең сенің ішіңде болмай тұрған болатын болса, ну давай соны қабылда да, осы екеуін интеграция жасауды. То есть это сознание, подсознание, да, мысалы айталық. Сен қалайсың қарсыз өмір сүргенді? Но почему-то қар жапқан сен қайта қарыз аласың. Значит, сенде сознание мен подсознание арасында какой-то конфликт болып тұр сенде. Сен тіліңмен қарсыз өмір сүргің келеді. А бірақ сен ішіңде қарыз сіз жүрсең, как будто бір бегерден беге жүрген сияқты, вообще бір жұмыс істеуге бір смысл жоқ сияқты бір сезім болады, таныс па? И саған бір смысл керек болу үшін қарыз аласың да. Неге? Өйткені сен кішкентай кезіңнен бастап папа мен маман всегда ақша алған кезде ақша табу тең қарыз алу деген болған да, түсінесің ба? Көріп өскенсің сен. Сен кінәлісің ба? Жоқ. Өйткені біздің миымыздың негізгі функциясы бізді тірі алып қалу. Қара. Мидың функциясы ол бізді тірі алып қалу. Тірі алып қалу. Қай уақытта тірі алып қалады білесің ба? Ол қауіпсіз жерде, қауіпсіз ортада. Қай жер қауіпсіз білесің ба? Үйреншікті. Үйреншікті бір орта ол бізге қауіпсіз болып саналады. Егер біз өмір бақи қаржылық системамызда
Всегда әкешіміз қарыз болып жүрген болатын болса, бізге қарызда болу үйреншікті де сонсы ма? Үйреншікті. И біз қанша жерден логически айтсақ та, біз үйреншікті деп барамыз. Почему? Потому что көрдік әкешіміз аман жүрді. Бір қарыздан бір болды, бірақ жүрді, үйлендірді, бір жүкті, бір схема бар. Но, видимо, бұл үйреншікті нәрсе. Ал қарызсыз өмір сүру бізге үйреншіксіз сонсы ма? Значит, қауіпті біз миымыз үшін. Біз білмейміз қалай өмір сүру керек екенін. Сөйтіп постоянно қарыз боламыз. Тоже солай. Тіліңмен ақша таққың келеді. Бір ақша табатын болса, сен ерекшеленесің. Ерекшеленсең, саған внимание болады. Ал внимание саған үйреншіксіз орта. Үйреншікті орта саған всегда серый мышка болып жүр. Хотя тіліңмен әңгімен жүріп жатсың. Жеке бренд, дамытқың келеді, рилсын істегің келеді, әңгімен айтып жатсың сен негізі. Сенде кінә жоқ. Просто сенде неяқты сознание мен подсознание арасында конфликт болады. Болды. Осы екеуін синхронизировать етуге жұмсалған күш, вот саған действительно қалаған нәтижені алып келеді. Бар біліммен әрекет жасай беру деген ми үшін максимально түсініксіз задача да. Мидің негізгі жұмысы задача шешу ғой. Қалай андай да? Үстің су болмай суға түсу деген сияқты ғой. Түсін ба, сен душқа неге түскің келеді? Өзенге. Бірақ задача су болмау керек. Не болды сонда? Қалай шешеді мынаны? Бір мысал берейін. Жақында менде кейс болған. Бір қызда разбор болды, тікелей эфирде болған. Қараңыз. Ода мына жерде тілінде сознаниесінде комфортно өмір сүру деген бар да? Комфортно өмір сүру. То есть iPhone, жақсы квартира, жақсы не сондай бар. Ал подсознательно бұл әке шешеме көмектесу деген бар, түсің ба? Әкесі жоқ, шешесі мен сестренкаларына көмектесу деген бар. Бұл енді мына жаққа нан істесе мына жетпейді. Ал мыналар как бы шылым, бәрі қол аяғы түгел, и так бір 150 мың ба 200 мың береді ай сайын. Бірақ енді ол 400-500 мың деген квартирасын тұрғысы келеді, бір жаңа айфон алғысы келеді, бір шетелге барғысы келеді, мүмкін ел қатарлы өмір сүргісі келеді. Примерно 4-5 миллион теңге табады. Обороты бір пайдасы 2-3 миллион теңге. Конфликт бар ма, жоқ па арада? Бар. Қандай конфликт? Жоқ. Очевидно конфликт бар ма? Неяқта хочется комфортты өмір сүруге, а комфортты өмір сүрсе неяқта кінәлі сезініп отыр. Иә. Подсознательно. Білесіз ба, қандай конструкция бұл задача ғой? Ми қалай шешкен білесіз ба оны? Постоянно қарызда. Примерно 2,5 миллион теңге постоянно қарыздайды. Подсознательно білмейді де өзі. Почему? Қарыз болса, ана көмір түсіп жатса, қарызым жоқ отырмын ғой деген түсіндіреді де, түсінің ба? Қарыз жоқ отырмын мен. То есть бұл өзі қарызсыз комфортно өмір сүрсе, кінәлі сезінеді. Хотя өзінің сестренкалары мен шешесі и так жұмыс істеп жатқан адамдар түсінесің ба? Ешкім бұдан ақша жасап отырған жоқ. Просто кішкентай кезінде қызым сен бізді асырайсың деген қалып кеткен ғой бұда. Конфликт па? И бұл қыз, мынау ғой, фокуста. Бұл қыздың бүкіл жұмысы мынау екеуін синхронизация етуі да, мен комфортно өмір сүрсем, кінәлі сезінбей олар да окей. Дегенде синхронизация еткен, бұған жеке бренд, интернет маркетинг, там бизнес систематизация қарағанда әлдеқайда эффективті өмір береді, не береді, сапалы нәтиже береді. Сізде тура солай да, білім аламын дейсің, алдың. Қолданам десең, апрельде қолдана алмай тұрсың. Ну, например, не знаю, сіздің случайыңызда тұрмыста шыққансыз ба? Да. Қараңыз. Проявляться ету керек Инстаграмда. Проявляться ету керек. Бала шаға бар ма? Иә, екі бала. Екі бала бар. Жұмыс, білімді қолдану үшін жұмыс істеу керек қой? Жұмыс істеген кезде қалай ойлайсыз? Көбірек уақыт жұмсайсыз ба? Азырақ уақыт жұмсайсыз ба жұмысқа? Жұмыс істеу керек, білімді қолдану үшін. Жоқ, жоқ. Қазір аз да, потому что білімді қолданбай жүрсіз. Ал қолданатын кезде көбірек уақыт жұмсайсыз ба? Сыртта? Иә. Или аз жұмсайсыз ба? Көбірек жұмсайсыз. Честно маған айтыңызшы, сіз мама енеңізді қолын тұрасыз қалай? Или онда бар? Ата енемен бірге тұрамын. Ата енемен бірге тұрасыз. Енді қара, ата енемен бірге тұрасың. Ата енемен бірге тұрған кезде сенде жақсы келін деген іште ощущение бар ма? Или что-то кажется недорабатываю деген ощущение бар ма? Учитывая, что сен әйелсің, күйеуің бар. Учитывая, сен екі балаң бар.
Вот үшөйүн кос энди. Жок, мен так жаман келин сыяктуу ошоно. Ошоно барбы? Да, бар. А сен тарбиялаган кезде жакшы келин деп, жакшы келин бол деп тарбиялдыңбы? Жакшы жаман келин бол деп тарбиялдың. Жок, жакшы келин болуп тарбияле деп айтты. Жакшы келин болуп жүрдүк, баары бир. Саган мага куйулган нерсе келин жакшы болу керек бе? Или онча эмес болу керек бе? Жакшы болу керек деп. Красавчик. Жакшы болгон келин ба? Жакшы, жакшы болуп келип жүргөмүн. Мынакта жакшы болгон келин ба? Иә, болгон келет. Сен жаман келин болгонду тандайсың ба? Жакшы келин болгонду тандайсың ба? Тандоо бар өзү болсо. Жакшы болгон келинди тандагым келет, бирок кара, мынактан? Иә. Сен өзүң болгон келет. А подсознательно жакшы келин мынакта иште. Жаман келин болгон сайын калай сезинесиң өзүң жаман келин деген оценка алган сайын? Өзүңдү жаман санай бересиң да, чөйрө. Красавчик. Энди кара. Сен и так өзүң бир жеткиликте жакшы келин деп санап жүргөн жоксуң. Казыр билимиңди көбүрөөк колдонсаң, то есть сыртта көбүрөөк убакыт жумсасаң, сен жакшыраак келин болосуң ба, эле жаманыраак келин болосуң ба? Жаманыраак болосуң десең. Мынакта. Мынакта сен тилде сайрап турсуң, билим колдонот деп, билим колдонот деп. Подсознательно сенде фокус жакшы келин болду. Энди сен и так өзүң онча эмес келин санап жүрсүң. Казыр билимиңди колдонсаң, то бишь сыртта көбүрөөк убакыт жумсасаң, сен жаман келин деген сезим көбөйө ма, азайы ма? Көбөйөдү. Саган ал керек па, керек жок па? Ол сезим көбөйгөнү. Маган керек эмес ал, бирок. То есть сенің билимиңди колдонуу сенің подсознанияңа невыгодно да, потому что колдонган сайын сен онча эмес келин деген оценкаң күчөйө берет. Хотя олай эмес чыгар да, ощущение боюнча. Мына жакта жана жездем мени байлап отур деген сыяктуу эңеме го. Ар бир клиент менен сүйлөшкөн сайын акча аз болду го. Например, айылын атсаң. Ага жаркын. Ага жаркын кеде жакына ак болмай кеде карайып бир төнөтүн чыгар бир акча аз деген эңеме айтан же булда TikTok көрөдү чын эмес го. Вау деген бир реклама көргөн го булда. Булда айтат да Ержан маган дейди, подарком кайда дейди, эңеме айтат го, жибериди го. И бул ойлойт. Так мен өз ограничение сезинип тур. Оказывается, кажется, мен жездем эшек дейт түсүндүң бе? Вот мен кетем деген идея келет. Выкидывать этот. Сендеги проблема жумсалып жатат десе, мен өзүм жаман келинмин деген ощущениемен жумуш жасауда, не факт, что сен жаман келинсиң. Не факт. Ана жакты го. Ну, кара, 800 деген табат, 700 деген табат. Аз ал жеткиликтүү сыяктуу ощущение бар да? Жок, бирок үйдөгүлөр үтүп ойломайт да, бирок внутренний сондай. Красавчик. Сенин бүкүл жумсоо керек акыл жумушуң мен онча эмес келинмин деген сезим менен жумушту саган рилс боюнча курска караганда миллион эсе көп эффект берет. Саган рилстык дурус түшүр деген курсту алдың, то бишь колдонуу керек го. Колдонуу үчүн саган көбүрөөк сыртта болуу керек го. Прикинь, саган рилсты боюнча билимди колдонуу жаман келин көбүрөөк болу деген го, түшүндүң ба? А саган жаман келин болу деген вообще не выгодно да, түшүндүң ба? Потому что кичинде кезинде сен кулагың куйулган, сосын барып тойда ал кызым бул үйдөн кеттиң, бетимиз негыма судай сиңип тастай баат деген әңгіме отырған. Скорее всего, саган кыз узатуу дегенде әкеси сен кыйналып писеди акчаны, ол отурып атыр онун баары. Актамай жатам деген четко ощущение болуп отурсуң да. И тут дагы курс келет. Инстаграмда давай жасап колдонайк деген сонсун ба? Көрүп атканыңыздай, Айгерим ханымда бар билимди неге мен колдонбай жатырмын деген өтө карапайым бир сурак болгон. Сүйтсек, ондо кисинин ичинде мен билимди колдонуу үчүн көбүрөөк жумуш иштөө керекмин, көбүрөөк жумуш иштөө үчүн менин келиндик, айелдик жана аналык ролум нашарлайт деген иштей бир үрөй бар экен деп айтайчы, уайым бар экен. Бул жерде энди психологияда билесиз, энди сознание, подсознание деп айтат го. Сол бир подсознанияда болуп жаткан процесс. Бул нерсе чын мененде адамдын өмүрүнө көрмөйтүн бир катты кедерги жасайт да. Энди бул такырып сизге кызык болотун болсо, мына QR код, эгер буну сиз бул видеону өзүңүз лаптопуңуздан көрүп атсаңыз немесе телефонду көрүп атсаңыз төмөндө силтеме өтүп бул такырыпты кеңирээк ашатын мен бир сабак дайындап койдум. Сол сабакка катышсаңыз болот, сабак тегин. Акыры видеону ошол жерден көргөн болсоңуз,
kızık bol jatsa, sizdiñ ömiriñiz şınmen de bir bayqalmaytın, bilinpeytin bir sebepterin tüsinu arqılı eñ tez, jıldam jäne de eñ töte jolmen Kuday qalsa qalağan näşeñizdi, alğan biliminizdi qoldanu saparañızğa Kuday qalsa qatty kömeksemiz de oylaym. Sondan sömütege siltemede kütemiz. Al videonu ar qaray jalğastırabız. Sizdiñ sebebiñiz az bilimde emes qo, sonsa sizdiñ sebebiñiz soldı. Вот осы красавчик иә. Бізде енді қалай болсын істеу керек дейді ғой. Бізде нейротрекинг не ол? Миды бақылау ғой. Вот іштегі процесті бақылау, ойда болған әңгімені бақылау. Нейротрекинг қолданатын біз нейрохакер деп айтамыз да. Нейрохакер. То есть как бы ну такой. Он өзін түсінеді. Вот так хакнул систему дейді ғой. Бізге болу керек нәрсе нейрохакер болу да, түсіндің ба? То есть өзіміздегі болған нәрсе хакнул дейді. Түсіндің? Вот с этим работает теперь. Бұл өте ақылды жұмыс. И бірақ қараңыздар, максимально контринтуитивный түсінсі ма? То есть, вообще нелогично ғой, бірген, білімді қолдану деген әңгіме жұбатыр. Әңгіме сұрақ. Сұрақ мошни ма? Вообще, сұрақ, сами Аллах улиман хамида ғой, әдемі да, опа. Конкретный четкий сұрақ. А шешімі, міне, ата оказывается, өзімді жаман келін сезінем. И бұл, кстати, сіз өзіңізді нашар келін сезініңіз, как раз таки сіздің адамгершілігіңізді бар болған үшін білесіз ба? Сіз потому что жақсы келін болу керек деген идеяңыз болған үшін, сізде жақсы келін болу қажет емес деген болса, сізде жақсы келін болу керек деген идея болмайтын еді да? Қызығы адамгершілігіміздің бізге обратка тебуі да? Маған әкесі концерттер кіріп жатыр екен да, мен әкесі подаркалар істей береді екен да, бес конца ата енеме там қымбат бір простынылар. Әйгерім кірем бітіп қалды менде, а болды қарақшы кагетін әкеп беремін уақаға деп отырып прям алдарынан шығып кінәлі красавчик молодец бағана деп айттық, гүл беруде иә, махаббаттан жақсы көргеннен кейін бір сағынғаннан кейін бақытты беру үшін гүл беру бар. Мына қатын қазір мен бала шағам уақыт білмейді аузым жапсын деген беру бар. Вроде бы екеуі бір гүл бірдей баға, бірақ ауруға қалай иә. То есть бұл жерде сен енеңмен ата енеңмен жаман отношения құр деген сөз емес, наоборот таки из благодарности, изобилиеден бұл отношениені құр алу ғой. Міне нейрохакер осы түсінесің ба? Ана тупой әрекет жасай беру емес та, сәл өзіңе үңілу. Анау жақсы не бар да, депрессивный состояние болды. Мен клинический психолог болдым, біз депрессия қойған кезде депрессияны қоюдың алғашқы бір симптоматикаларының бірі ол өмірге деген қызығушылық болмайды тұғын, интерес к жизни дейді, түсінің ба? Сосын смысл жизни жоғалтады, одан барып вообще нахер өмір сүремін деп уже суицид тартады да, не сол этаптары бар. Бірінші смысл интерес жоғалады, апатия болады, кете береді да. И сол андай бар айтады да, интерес к жизни это интерес к себе дейді, білесің ба? Интерес к жизни это интерес к себе. Өмірге деген қызығушылық, өзіңе деген қызығушылық, өзіңе деген қызығушылық не ол? Мен немін, қай жерде тупит етемін, қай жерде ұяламын, менде қандай ограничение бар, мен ішімде не бар? Вот өзің интерес. Ал бізде өзінің интересі қалып кеткен, тек қана сыртпен жұмыс істейді, енді ол вопрос ограничение, ресурс ограничение ғой, бітеді ғой. Вот өзіңе интерес. Адам өзіне қызық болғанда басқа адам қызық болады, білесің ба? Мен өзімнің травмам маған қызық болған кезде, мен сіздің травмаңыз маған қызық болды, білесіз ба? А мен өзімнің ішімдегі, условно говоря, тупой қуанышты қабылдамасам, мен тупой ержанды қабылдамаймын, түсінесің ба? Баяғыдағы мен разборлап көрсеңіз мен енді сен нағылый чымарт ететін бар, менен негізі көп адам менен қорқады ғой сөйлеуге. Потому что баяғыда мен сондай болғанмын да, прям действительно, потому что өзімдегі тупой қуанышты қабылдамайтын да мен. Мен өзімдегі тупой қуанышты қабылдай алмағаннан кейін мен тупой ержанды қабылдай алмаймын да. Ни хера себе, мен қабылдаймын, бұл как себе қабылдайды оған? Қалай ол может позволить себе? Хотя ол тупой емес ол. Просто как бы, ну ол навык жоқ пока, түсініп отырсың ба? Мен енді, извини, мен айтам почти 1000 сағат разбор жасап тастағам, менде опыт па, бұл байғұс өмірде бір рет шығар разбордай. Мынау сұрақ қоймаған шығар ешкімге. Қалай өзің сезініп тұрсың, сұрақ қоймаған ғой ешкім оған, түсініп отырсың ба? Мұны сезім нахер ешкім керек емес болған ғой баяғыда. Дұрыс па? Иә, дұрыс. Бір рет ол сұрақты естіп тұр. Конечно, ол условно говоря, шатасады ол сұраққа жауап бергенде. А мен неяқта ол тупизм деп айтамыз, бұл чымарт етемін оны, түсініп отырсың ба? Негізі мен ержан чымарт етіп тұрған жоқ, мен негізі өзім ішімдегі баяғыдағы тупой қуанышты чымарт етіп тұрмын, түсініп отырсың ба? Соған атака істеп жатырмын, мен ержанға емес, ержан ни при чем. Мен өзіме баяғыдағы қуанышқа атака істеп жатырмын. Баяғыда беті безеу-безеу,
дамбаган, бутта второй сортум болуп калган, потому что мен улам ол кубанычтан тусаңсыз ба? Ол кубаныч мен маган келмеген, мен кубанычты калдырмаган го. Бада орусча билмейтин, анда бир кыздар карамайтын бир кубаныч болгон, ол кубанычтан уялгандан кийин сел сондой болуп турса, анаган орусча билмейм десе, эмне болду үйрөнө албайтын болсо, уже аларга атака жасайт, мен үйрөнө албасам кыйын эмес го деп. Потому что ананы калдырмаган го түсүнбү? Ал баягы кубаныч, прикинь, ол кубаныч ичинде го менин ул, жок болуп кетпейди го. Ол часть меня же. Психологияда андай бар да, мы не меняемся дейт, мы становимся больше дейтін бар да. Жана бизге барып өзгергім келет дейді ғой, адам өзгермейді. Прикинь, сен 35 жыл өмірің бар, қалай өзгересің? Бірақ сен уже кеңірек болдың, целостный боласың да. Сен оны өзің частиңмен қабылдайсың. Сен жаңағы мен, оказывается, жаман келін деп ойлайды екенмін. Бұл часть қой сенің. Осы и сен прикинь, сен көбірек боласың уже. Анау частиңді қабылдамай жүрдің ғой, частиңді қабылдайсың. Ты становишься больше дейді, ты становишься целостнее. Бир өзүбүздүн частибизди кабылдамагандан кийин эмне болот? Вообще не знаю уже. Болмайт вообще. Жезе менен бөлүшүп келет деген әңгіме болот өзүңбү? Кайда жезе вообще не придал өзүнүн проблемасы менен өз катын өзү кырылып жүргөн, акимен кырылып жүргөн адам го этак өзү. Ол Ержан точно проблемасын ойлобойт ол. Иә. То есть сондан нейрохакер ол именно өмүрдө болуп жаткан нерсенин биздин өзүбүздүн боюмузда не әсер еткенін істейді. Ол или менің фокусымда вопрос бар, или менің білімімде вопрос бар, или менің амалым, амалым емес, ол реакция да. Просто бізде бір эмоция бар ол жерде. И ол жерде нәтижемен дұрыс вывод жасау. Ащы шындық болса да. Сенің случайында просто сенде бағаны айта алмау. Сенің бүкіл егер проблеманы сұрасын болсаң, проблема не деп. Просто баға айта алған кезде ұялу. Вот ұялу сезіммен жұмыс жасай алмау. Бітті, егер кінәлі іздесең, ол сенсің де, егер іздесең. Қайта мен кінәлі деп ойламаймын да, іздесең прям. Ойба болады ғой, қалай жөндеймін деп ше, жөнде біреу ғана. Өзіңнің эмоцияңа достық болу. Өзіңнің эмоцияңа достық болу. Сол эмоцияңа жұмыс жасау. Жұмыс жасай алу қабіл. А, извините, қараң ренжімеңіздер, бұл өмірде Құдай жаратқан кез келген нәрсемен жасай алу үшін оған қабілет керек. Жазу үшін қабілет керек. Жүру үшін қабілет керек, менің балам. Бірден астына енді жүріп келді, қабілет ол. И эмоцияңмен жұмыс жасай алу да қабілет. Қабілет ол бір үйренілетін нәрсе. Бізде қазір үйде бір қыз жұмыс істейді да, Құран жаттап жүр да, Құран жарыса жаттап жүр қайырлыққа. Е, бұл қабілет ол. Ешкім туа бітіп Құран жаттап шықпайды, қабілет ол. Вот біз өзімізге қызық болмаған үшін, біз өзімізге байланысты қабілет іздемейсің да, тентек құса бар таргет деген қабілет іздейсің ғой. Қайта проблема таргетте емес қой. Таргет ең оңай үйренеді десе ғой, керек болса. Иә? Таргет оқу біледі ғой. Қанша уақыт керек таргет үйрену үшін? Бастамасына ғой. Қайталап істесең бір күн ғой. Қайталап көрсетпей. Иә. YouTube-тан край бір апта ғой. Жатып үйренсең. Вот YouTube-тан алып өмірде қолданған білімдеріңізді қарап көріңіз. Обычно андай өлімдерді қалай телефон чехолын ауыстыру керек сондай көрсетеді. Қалай там сондай өткен не болған неме мотоцикл шлеміне бір не деген бар да заказ беремін жабыстырады да фенмен ше қояды соны не қойшы GoPro қойшыңшы керек болды. YouTube-тан іздедім, қолданым сұрады ше. Байқасаң YouTube-тан алған білімдерің қолданған білімдерің андай да точно қалай дақшы кетіру керек деген бар ғой. Қалай құлдап қалған есікті ашу керек деген сияқты сондай. То есть вот моментте болды қолдандың иә, байқаңыздаршы. Иә, конкретно сұрақ. Ал бірақ андай бір опа салам алейкум балалар үлкен бір подкасттардан а деп шығасың да некера қолданбайсың. Почему? Потому что өміріңе ол саған керек емес та. Бірақ өзіңе бір андай жақсы галочка қойып болсын да дамып жатырмын деген сонда. Ютуб мындай дамып дегенде бір көрдік қой ұрсын. Қалай сезініп жатырсыз өздеріңізді? Күшті сезініп жатырмын. Мен ТТБ-ны, ескі ТТБ-ны не үшін қойдым? Потому что мен түсіндім да, біз во-первых айтатын нәрсені айтып болдық. Уже қайталанып жатыр. Уже соңғы 5 выпускты біз через не хочу істедік та, потому что шығару керек болғаннан кейін шығарып қызық емес болып көрінді да. Потому что бұл айтылатын нәрсені айтып болды, бәрін айтпаған тема қалмады. Біріншісі, то есть как бы, ну, ол жерде контент жетеді, ну, тұрып қарап шығыңыз болды жетеді. Бірақ ол ТТБ-дан өзгереді деген нәрсе жоқ. Почему? Потому что өзгеру үшін қараңыз, екі нәрсе керек та. Ниет плюс методика. Ниет плюс методика сенде өзгеріс болады.
То есть, например, ораза ұстаймын ниет болды, ораза ұстаудың методикасы бар. Ораза ұстаймын ниетпен сағат абетте ауыз жапсаң, мен балам ораза ұстаған деп отыр. Сәресін ішіп, абетте келіп ауыз жаптым, сондай дейді. Бала ғой кішіде. Енді бұл бір как бы, ну, ниетім ошне оның, ше? Енді құрсын, сіз қинамайсың ғой. Ана мен мамасы жан пелін жап қойды, тамам бересің деп. Бала ғой кішіде енді, ше? Енді 5-те, 7-те, 8-те еді. Ораза ұстама деп айтпайсың ғой? Bizim burada takşik top serisini şeydi bırakşı, bırak ki na saat onda takşı vardı. Bırak orası tadında aşırı memur şeydi. Bala koyundu. Çıntı mı? Karanız. Özgürüz şuna gerek. Niyet. To есть fokus de vatiyaş taş. Niyet, fokus. Plus metodika. Kümük tisu şuna turası olaydı. Niyet, plus metodika. Men Diana Hanım'ın soğur şeyi sıydım olsa, men de жаңағыдай ниетім бар база жоқ еще не деген не ол жаңағы методика қабілет менде компетенция болу керек та біз өзіміздің бірген өзіміздің өміріміздегі эмоциямызды басқару компетенциясы жоқ почему то біреудің арақ қойғанын қалаймыз да қалай бұл менің жетпейді бар ғой меніңше өзіміздің ұялып тұрғанымызбен жұмыс істей алмаймыз айдалада айдос деген досымыздың темекі шеккенін кальян шеккенін қойғызғым келеді да қалай біртүрліміз ба Өзіміздің второсортный келін деген сезімімізді мен нормальный келін деген ауыстыра алмайсың да барып қайынсіңлінді жөнден келеді да қалай қайта өзіңнің жұмыс істеуге құдай бұл ресурс берген бір не емес пе бір абсурд емес пе сондықтан нейрохакер всегда ол өзінде ресурспен жұмыс істейді да вот что менде бар сыртта сырттағы блин нені біз басқара алмаймыз доллардың бағасын басқара алмаймыз ауа райын басқара алмаймыз не кризис соғыс ше басқара алмаймыз да менде бір клиент болды да сол коучинг келіп жүрді не болды қараймын кейбір определенный уақыттарда не істемейді да отчеттар жібермейді там не қылмайды қарасам суық ауа райы болды жаңбыр нәрсе болды ғой все анау адам өзі әйел қыз жатып қалды тұра алмайды просто жұмыс істей алмайды болды ол тұра алмайды просто ол енді ауа райына басқара алмайды ғой но оны өзім басқара алады отырсың ғой енді очевидно ештеңе жоқ қой түсінемін жел тұрып тұрса какой то бір нәрсе блин бір нәрсе болса ну видимо какой то эмоциональный бір какой то связь бар ол жерде очевидно ешқандай медициналық не жоқ көрсеткіш жоқ давлениесі нормальный қан несі нормальный гемоглоби нормальный витаминді бәрі нормальный глюкоза нормальный кеше жаңбыр жауды ғой қуанышты болсам бірінші рет өзім жаңбыр деп қуанып жүрмін дейді ғой то есть міне вот нейрохакер деген сол түсіндің ба менде достаточный ресурс бар деген ощущением болды ғой жездем кінәлі деген емес та или болмаса әлібековтің футболкасын алсам мықты боламын деген әңгіме жоқ проблема әлібековтің футболкасында емес проблема сенде ол сезім или жаңағы то же самое да қалауымды орындасам не өспеймін деген ба өспеймін кірген тут бұл жерде орындау керек қалау деген не ол еще өсу деген не болды деген определение берілу керек та негізі қалай сезініп тұрсыз өзіңізді күші деген қалай босап ма групповой терапия болды ма Диана ханым как оцениваете Диана ханым бізде менде менторсада болған вообще жақсы көретін біз мастермайндта жұмыс істеп отыр вот Диана ханым вот мен таң қалдыратын нәрсесі буквально бір төрт айда иә квартираны сатқаннан долгтан екі квартира алды ғой буквально төрт ай ма бес ай ма қанша уақыт буквально бес алты ай алты ай бұл кісі енді андай ғой дамып жүрген адам енді сізді ютубты бұл кісі де көреді сосын кажется мен қалып бара жатырмын дейді да россиядағы известный бір адамға оқуға барады кажется квартираны сатады иә начинает инвестировать себе иә квартираны сатып енді прикинь қандай дух не орта жүздің еліңіз қандай орта жүз менің мамам кішкене кім орта жүздің кери сырымбек таудың қарындастары ғой орта жүздің менің мамам орта жүздікі қайтпайды ғой характер бар ғой кетеді ғой до конца барайын деп квартира сатады прикинь дейтін дух керек иә менде бір таныс жігіт бар төрт квартирасы бар өз обучениесіне біреуін сата алмай жүр да мынау біреуін сатқан ғой прикинь пи дейді ғой оқиды ананы оқиды мынаны оқымаған жері жоқ құрсын
Кім басында жоқ Құдай деп маған келеді. Начинаем работать. Бірген 6 айда чисто фокус өзіне келді. Біріншісі ана квартирасы алдыңыз е? Екіншісі двухкомнатты алдыңыз. Кейін қосып не қылдыңыз? Бір көкті бір трех комнат. Мен схема жасап жүрсем істедім, не болды? В итоге. То есть, хорошо, как только фокус өзінде болады, в целом, помнишь, опережающий KPI, запаздывающий KPI. Опережающий KPI өзінің эмоциямен жұмыс істеу. Нан үшін дарыш, өзінің жұмысы. Вообще қатысы жоқ вроде бы, ақшаға. Но как только эмоциямен жұмыс істеу алады, кейін анау клиенттің алдына барған кезде аузынан шыққан баға, ойлаған баға болған жақсы ғой, өзі жақсы, өзі әдемі ғой, өзі негізі ше. Аузында 400, басында 400 мың деген, 400 мың деген тұрсын, аузында 250 мың шықты, проблема ғой негізі. Бірге РДБ-тің келеді, ПДБ-тің, енді логобетке жіберді ғой сен, не? Негізі ше, логобетке жіберу керек қой сен. ТДБ-тің келеді, СДБ-тің, е? Прикинь, вопрос времени, что қайтадан өзінің қалаған бағасын айтып, өзі 4 миллионына барады да. И, кстати, көп адам бұл андайда максимально контринтуитивно болғаннан кейін, сен определенно өз уақыт өзің жұмыс істеген кезде, бір херня деген бір сияқты ощущение келеді да. Вот как будто бір өзің жұмыс істеу деген лучше давай мен тостыққа барайын дейсің да. Ұмытасың да, что сила-то в тебе, сен ұмытасың, түсің ба? Сенің күш ішінде екенін ұмытасың да. Всегда сыртқа кетіп қала бересің, қайтадан. Вот қайтадан, вот арабшадан адам деген инсан дейді ғой, инс деген ұмытшақ деген сол, ұмытасың ғой, түсің ба? Сенде достаточно күш бар. Бақара сүресінің 286 аятында біз адамға көтере алмайтын жүкті бермейміз дейді ғой. Сенде көтере алатын жүк бар, потенциал бар, психологияда андай не бар да. Психика сама стрелится со своей травмой, когда он будет готов, когда он будет ресурсы дейді, түсің бе? Ана адамда тең болады ғой, қабылдай алмайтын жағын. Сразу қабылдап жүрсе болмайды ғой, проблема. Ана кейбір қинап травмасы тығады ғой, болмайды ғой, ретравма дейді ғой, қайтадан травмаға барады, болмайды, дайын емес кезде. Поэтому ол ресурс бізде бар. И вот ресурс бізде бар екенін еске салып тұру үшін арналған ғой ол ТТВ. Рұқсат болса осымен тамамдайық. Маған бір инстаграмға өзінің инсайттарыңызбен бөліссеңіздер болады. Инсайттар күшті болғандықтан қуаныш мырза. Иә, Құдай қаласа выпуск шыққан кезде не қаласыздар? Прям әдемі атмосфера болды, иә? Күшті, күшті, күшті.